Армыстар құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінің ректоры Бауыржан Амангелдіұлы Ерденбеков мырза келіп отыр. Бауыржан Амангелдіұлы, студиямызға қош келдіңіз. Бүгінде өзіңіз мынау барша журналистерді жинап, жылды қорытындылап, жалпы келер жылға жоспарларыңызбен бөлісіп, баспасөз мәслихатын өткіздіңіз. Енді бізде сізді студиямызға шақырып, бір-екі сұрағымыз қойсақ деп отырмыз. Жалпы, енді биыл жаңалық көп. Бұл Жұбанов университеті, енді біздің Ақтөбенің бір нышандарының бірі, Ақтөбе десе, осы Жұбанов университетін көбісі ауызға алады. Бұл оқу орнынан көптеген ғалымдар, көптеген атақты адамдар білім алып шыққан. Қазірде жетістіктер дауыс толтырып айтарлықтай, бір жылдың ішіндегіні атап өтсек. Оның ішінде түрлі қазір ғимараттар толығып жатыр, зерттеу орталықтары, түрлі технопарк салдыңыздар бұл және әрине жатақхана. Бұл жатақхананы өздеріңізде айтып өттіңіздер, теңдесі жоқ, осы біздің Ақтөбе жерінде болсын, смарт хоум. Осындай жаңалықтарыңызбен бөлісе отырсаңыз, солай болса сөз кезегі өзіңізде. Рахмет сіздердің осы студияға шақырғандарыңызға. Бүгін біз журналистерді шақырып кездесу жасағанымыз, ол бір есеп беріп отыру керек. Бізді халықпен байланыстырып отыратын осы журналистер қауымы. Енді жасалып жатқан жетістіктер дегенде ол менің келгеніме бір 9 айдай болды, бірақ осыған дейін жұмыс жүрмеді, бәрі тоқтап тұрды деп айтуға болмайды. Жатақхананың салынып басталған кезінде, жаңа технопарктың басталған кезінде келіп, ары қарай сол істі жалғастырушыларымыз. Одан кейін кезінде басталып ашылуға жаңа жоспарланған дүниелердің барлығын қолға алып осы ұжымменен жасап жатырмыз. Оның біреуі осы жатақхана, тек қана осы жатақхана болып қалмай, смарт хоум деп жатырмыз, ақылды жастар үйі деп жатырмыз. Оны жатақхана демей жастар үйі деп әдейі қойдық. Өйткені бұл енді смарт хоумға бірте-бірте айналады. Қазір қарапайым жасалды, енді біз қаңтар айында осыны жаңа іске асыруымыз керек. Оның ішіндегі ақылды жаңа дүниелер, бұл ақылды дүние дегенде бүкіл қала көшіп жатыр. Бүкіл Қазақстан, цифрлы Қазақстанда елбасы өзімізге міндеттеп қойды. Соның бір бөлшегі ретінде университет, оның ішінде жаңа жастар үйі қолға алынып жатыр. Оның бірінші, екінші, үшінші сатыда жетіле береді. Жүре береді. Сонан кейін өз қабаттарында тұратын, мысалы, жастар үйі болғаннан кейін онда ғалымдарды шақырамыз. Бізде проблеманың біреуі мына кадр мәселесі. Ол біздің университетте ғана емес, жалпы Қазақстанда мына өңірдегі, облыстағы тек қана университет емес, барлық нысандарда кадр жетіспеушілігі қатты байқалады. Сол кадрларды шақырған кезде, шетелден ғалымдарды шақырған кезде, шетелдің студенттерін шақырған кезде біз бір дұрыстап тұрғызатын үйіміз болу керек. Осыған қарап бізге жатақханаға келеді деген ойымыз бар. Екінші мәселе бұл технопарк. Технопарктің ішінде 20-ға жуық түрлі деңгейдегі, түрлі бағыттағы лабораториялар ашылды. Сол лабораториялар енді болашақта жұмыс жасай бастайды. Ол ғылым деген бірінші күнінде ғана бір күнде пайда бола қалмайды. Ол жасалып жатқан бар, бізде ғалымдарымыз бар. Оған қоса жас ғалымдарды қазір шақырып жатырмыз, келіп жатқандар бар. Әсіресе мына болашақ бағдарламасымен оқып келген ағылшын тілін білетін ұстаздарды да осы мәселелерге қатыстырып жатырмыз. Және қазір сіздер енді Жұбанов университетінің бірнеше ғимараты бар, әр жерде орналасқан. Қазір осы ғимараттарға белгілі тұлғалардың есімін беру мәселесі де қарастырылып жатыр екен. Соның бірі мына Гришин көшесіндегі ғимаратқа Нұрпейіс Байғанинның есімі беріп жатырмыз. Енді бұл бір жақсы идеялар. Өйткені бұл бойынша біз қазір жинап өзіміздің ұстаздарымыздың, студенттеріміздің жаңа пікірлерін тыңдап, қала жұртшылығының пікірлерін алып жатырмыз. Өйткені біз өзіміздің ғимараттарды атаған кезде Гришинадағы ғимарат, Алтынсаринадағы, Тургеневадағы деген сияқты, ол ғимараттарда жақсы тұлғалар жұмыс жасады. Өздеріңіз білесіздер, біздің университетіміздің тарихы 66 жыл емес, одан арыға 35 жылға кетеді. Сол кездерде Нұрпейіс Байғанинның аты берілген. Байғанинның аты, Құдайберген Жұбановтың атын берген кезде осы университеттің ректор болған алаштың бір туар азаматы Мұхтар Арын ағамыз, осы Момын ағамыз шақыртты ғой Нұрпейіс Байғанинның ұлын, осы сол кісіден аттап кетпек деп. Кезінде аты берілген, енді Құдайберген Жұбановтың атын берсек университетке дегенде Момын ағамыз осы тек қана қиындықты ғана көрді, ешқандай қызығында көрмеген өмірдің, еңбектен ғылым деп кеткен Құдайберген Жұбанов осыған лайық деп бергізген екен. Енді Нұрпейіс Байғанинның атын сол Гришина көшесіндегі филологтар мен шетел филологиясы отырған жерге қойып, соның ол
П-образный дейді ғой, жаңдай сондай боп жасалған ортасында кішкентай ғана жаңа Нұрпейісбайған бюжесі қойылып, сол жерге парк саябағын жасауға біз енді келесі жылға жоспарлап отырмыз. Жалпы енді сіз өзіңіз айтып отырсыз, 9 ай болды ғана жұмыс жасаған ма деп. Сонда да бізде жыл сайын айтылады, осы Жұбанов жалпы, но 8-ші шағын аудан, сол орналасқан Жұбанов көшесі 8-ші шағын аудан бір студенттік осындай микроаудан болады деп. Осы жоспарға қай уақытта жетеміз деген әлі бізде үміт бар, осы жоспар орындалады деген. Енді мына университеттің кейбір ғимараттары әртүрлі жаңа қаланың әр шетінде орналасқан, ол мына байланысқа да кішкене қиындықтар туғызады. Әрине ол жердегі жанымызда тұрған ғимараттар, тағы да ғимарат салуға мысалы жеріміз бар, ол мәселелерге де қазір кірісіп жатырмыз. Дегенмен де бір жерде жаңа жатақханасы, бір жерде корпусы, бір жерде барлығы бір жерде болса, ол жерде мини-маркеттер салынып, бүкіл студенттерге жағдай жасау мәселесі үлкен мега жобалар қазір ұсынылып жатыр, тапсырмалар берілді. Оған да біртіндеп қол жеткіземіз деген ойымыз бар. Мынау енді жатақханаларға келсек, студенттерді мазалайтын мәселенің бірі ғой. Қазір жатақхана мәселесі қанша пайызға шешіліп тұр? Бізде жатақхана мәселесі бүгінге дейін 52% ғана орналасқан болатын. Енді сонда 48% шешілмей тұрған болатын. Енді әсіресе мына 40 кезінде көп болады. Одан кейін азаяды. Кейбір жатақханаларда мысалы бөлмелердің суықтығы, тағы да басқаларының барлығын ескеріліп, қазір жатақханалар жасалып жатыр. Енді Гришин көшесіндегі бір ғимаратты мысалы қаңтар айының аяғында, ақпан айында онда жатақханаға береміз. Сонда бізде 100% шешіледі, қазір 80% жатақхананың мәселесі шешіліп тұр. Сұрап жатқан адамдар, қатты қиналып жатқан адамдардың барлығын біз жаңағы жатақханаға тұрғыздық. Ендігі мәселе жатақхана сұранысына тұрған емес, екінші бір мәселе бар, ол жатақханадағы бөлмелердегі студенттердің жағдайын. Бір бөлмеде мысалы 4 адамнан, 5 адамнан тұратын жерлерде мысалы 2 адам ғана тұратындай қып, сабақ оқитын жері, тамақ ішетін жері барлығына жағдай жасауымыз керек деп ойлаймын. Әрине, қазір сіздерде Жұбановтану ғылыми зерттеу орталығы жұмыс жасап жатыр. Бүгін немен айналысып жатыр? Ғылыми зерттеу орталығы бұл кезінде лаборатория болып ашылған болатын Мұхтар Арынның кезінде. Енді бұны ғылыми зерттеу орталығы қайтадан дамытып жатырмыз. Бұның негізгі мәселесі қазір мына латын графикасына көшу мәселесі. Бұған Құдайберген Жұбановтың тікелей қатысы бар. Осыған біз қатты күш салуымыз керек. Міне мына латын графикасына көшудің мына шетелдік ғалымдардың көзімен қалай қараймыз? Біз өз ішімізде, өз қазанымызда қайнай бермеуіміз керек. Сол себепті де мына латын графикасына көшіп кеткен, сол графиканы пайдаланып отырған мысалы Түркияның ғалымдарын шақырдық. Сол кісілер қазір біздің Қазақстан біздегі отырған ғалымдармен байланыс жасап, сол жерде үлкен жұмысты бастап кетті. Оның нәтижелерін болашақта сіздерге айтамыз. Оржан Амангелұлы, енді біздің уақытымыз тығыз. Соңғы сұрақ, келер жылға жоспарлар, басты жоспарлар қандай? Келер жылға басты жоспарымыз, өздеріңіз білесіздер, бізде екі үлкен сарай бар. Студенттер сарайы, жастар сарайы, бұлардың барлығы 700 орындық, енді қайталанды. Екі жоғарғы оқу орны қосылған ғой. Сол себепті де бұл жастар сарайының астыңғы бөлігін біз ана хореография залын тағы да басқаларының барлығын ашып, мына музыкалық білім беру кафедрасына бердік. Енді соның үстіңгі қабатын үлкен жағы мәңгілік ел деген үлкен жағы жиындар өтетін бір жақсы Ақтөбедегі шетелден келген қонақтарды, шетелден келген ғалымдарды қарсы алып өткізетін бір мәңгілік ел деген бір шаңырақ қайландырғымыз келіп отыр. Енді одан да басқа үлкен-үлкен дүниелеріміз бар. Мына аллея, жастар аллеясын салу, мына біздің 8 этажды ғимараттың алдына, тағы да басқа деген үлкен дүниелерді енді ойластырып отырмыз. Кафедралардың, мына ағылшын тілінде сабақ беретін мұғалімдердің санын көбейту, студенттердің санын мысалы 12 мыңға жеткізу, міне осындай амбициясы жоғары межені қойдық, енді соны орындауымыз керек. Әрине, олай болса жаңа жылда, келер жылда тағы да сізді осы студиямызда күтеміз. Осы жұмыстардың бәрі орындалды деп бізге сұхбат берсеңіз өте тамаша болады. Барлық оқу орнының алға қойған мақсаттары орындала берсін, еңбектеріңізге жеміс тілейміз және біздің студенттеріміз үлкен биіктерден көріне берсін. Есіңіз әрдайым ашық, келіп тұрыңыз. Және барша көрермендерімізді келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтайық. Енді келесі жылда кездесетін боламыз сіздермен.
Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінің ректоры Бауыржан Амангелдіұлы Ерденбеков. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.